Қабырғасынан алған біліміміздің, тәлім тәрбиеміздің арқасында мектепті бітіріп, үлкен өмірге аттанған едік. Соның арқасында осы қазіргі уақытта еліміздің әр түкпірінде қызмет етіп, қызмет етіп жатқан жағдайымыз бар. Оның бәрі біздің арамызда заң, ұстаздар, медицина, мұнай мен газ саласында, техника жағынан, әртүрлі салаларда өзінің майталман болып жүрген осындай түлектер болып табыламыз. Осының бәрі осы мектептің берген білімі мен тәрбиесінің арқасы. Біздің осындай дәрежеге жетуіміздің басты себебі ол осы Сейтқали Менгешев орта мектебінің ұстаздарының шәкірт тәрбиелеудегі қажырлы еңбегі мен кәсіби біліктілігі. Бізді білім нәрімен сусындатып, саналы тәрбие берген, адамгершілік қасиеттері бойымызға сіңіртіп, адами тұрғыда қалыптасуымызға ықпал еткен ардагер ұлағатты ұстаздарымыз Сара Ұшырқызына, Ақмарал Аманқызына, Күміс Бақытқызына, Жаңылсын Қалиоллақызына, Нәсіпқали Сұлтанғалиұлына, Дариға Зейноллақызына, Маржан Қабдығалиқызына, Жібек Сәрсенғалиқызына, Рақила Сәрсекқызына, Алпамыс Фаридұлына, Жамиға Өтегенқызына, Ақболат Тілекқабылұлына, Қамар Бейсенқызына, Сара Катынғалиқызына, Тұрсынай Хамитқызына, Болғанай Жұматайқызына, Ақатша Нәсіпқызына біздің тәрбиемізге қосқан орасан зор еңбегі үшін үлкен перзенттік алғысымызды білдіріп, басымызды иеміз. Ұстаздар, қандай ғажап халықсыздар, шәкіртке шыңдай биік алыпсыздар, жан біткен жанарына нұр сыйлаған, күндей боп күлімдеген жарықсыздар деп жырлағандай, сіздердің еңбектеріңіз еселене берсін, денсаулықтарыңыз мықты болып, ұрпақ қуанышына бөлене беріңіздер. Осы орайда өмірден өткен бастауыш сыныптағы ұстазымыз Уазира Мергенқызын сағынышпен еске аламыз. Әрқашан сабағын асқан сабырлылықпен, кәсіби біліктілікпен өткізе білген Уазира апайдың күлімдеген бейнесі әрқашан жүрегімізде сақталады. Сонымен қатар аяулы ұстаздарымыз Аққалам Кәрімқызы мен Ақкенже Сүйіншқалиқызын да сағынышпен еске аламыз. Апайларымыздың жатқан жері жайлы, торқалы болсын, бізге жасаған, елге жасаған игі істері ұрпақтарына еселеніп қайтсын деген тілек білдіреміз. Құрметті мектеп бітірушілер, бүгін міне сіздің алтын ұя мектептеріңізді тамамдап, үлкен өмірге аттанғалы отырсыздар. Сіздерге сәттілік серік болсын. Сіздерге алға мақсат қойып, оған жете білетін күш жігер тілейміз. Мектеп қабырғасында алған білімдеріңізді әрі қарай шыңдап, қалаған мамандықтарыңыздың иесі, туған жеріміздің адамгершілігі мол, саналы ұрпағы болуыңызға, еліміздің дамуына үлесін қосатын патриот азамат болуыңызға шын жүректен тілегімізді білдіреміз. Алғысымыздың белгісі ретінде 30 жылдық түлектердің атынан ауылымызға 12 қанат киіз үй, ошақ пен Алтын ай мектебімізге рәміздер бұрышын тарту етеміз. Өздеріңіз білетіндей, киіз үйді біз мына наурызға үлгертіп жеткізген болатынбыз. Аялы мектебіміздің ұстаздарымызға тағы да мың алғыс айтамыз. Еңбектеріңіз жемісін көріп, түлектеріңіз қуанта берсін, ауылымыз көркейе берсін, еліміз тыныш болсын. Үлкен рахмет. Осы салтанаттан кейін ауылдың мәдениет үйінде кішігірім концертіміз болады. Қош келіпсіздер барлығыңызға. Рахмет.